армысыздар. Біз сіздерді тағы да технологиялар аймағында қарсы алып отырмыз. Сіздермен бірге мен, Әнуарбек Жәлел. Біздің есік ойлы, идеялы жандар үшін қашанда ашық. Оның үстіне бұл аймақта сіздер өз саласының білікті де білімді майталмандарымен кездесіп, олардың кәсіби машықтарынан хабардар боласыздар. Технологияларды дамыту ұлттық агенттігі көздеген басты мақсаттардың бірі де осы мәселеге қатысты. Ал бағдарламаның кіріспесі білсем деушілерге маржандай инновациялық ликбез айдармен басталады. Бүгін инновациядағы акселерация деген терминді түсіндіріп өтеміз. Жалпы акселерация дамуды жылдамдату, үдету дегенді білдіреді. Көлігіңіздің газ тепкішін. Газ акселераторы деп атайтынын білесіздер ғой. Ал инновациялар саласындағы акселерацияға келер болсақ, мұндағы үдеу үйретуге арналған арнайы бағдарламалар арқылы жүзеге асып жатады. Бұл түсініктің мәнісі акселерация кезінде өнертапқыш өз жобасымен кәсібін теориялық тұрғыдан да танып, оны жүргізумен жүзеге асырудың ұтымды әдісін үйренеді. Оқу бағдарламасы аясында экономикалық және бизнесті жүргізудің қаржылай негізі, салық саласы және есеп, заңнамалық негіздер жобаны басқару тәрізді қажет көп нәрседен білім алады. Түйіндеп айтар болсақ, бизнес акселерациялар бизнесті оңтайлы да тиімді етіп құруға ықпал етеді, соған оқытады. Ұлттық агенттік болса, жыл сайын отандық стартап командалар үшін түрлі акселераторлық оқулар ұйымдастырып тұрады. Ол сабақтарды өткізу үшін әлемге әйгілі мықты мамандар шақырылып тұрады. Оның үстіне мұнда үздік шыққандар әрі қарайда білімін жетілдіру үшін ақштағы Кремний аңғарына жіберіледі. Бизнес акселерация бағдарламасы бизнес идеясы бар, шығаратын шағын өнімі болмаса көрсететін қызметі бар жандарға арналған. Акселерация аясында ол өз бизнесін жан-жақты оқып үйренеді, оны кеңейту жолдарын қарастырады. Міне, инновациялық дамудағы акселерация деген осы жылдам өсуді білдіреді. Ал сол өсу тұрақты әрі дұрыс бағытта өрлесе экономиканы қозғаушы күшке айналады. Сондықтан да индустриалды инновациялық даму бағдарламасы қабылданған болатын. Ол бәрімізге қатысты. Әрқайсымызды өз үлесімізді қоса аламыз. Осы тұста технологиялық даму ұлттық агенттігі үлесін қосып отырған жобалардың бірі Алматыда орналасқан инновациялық технологиялар паркі. Қазақстан жаңа ғасырда инновациялық жаңа технологияларға иек артқан экономикаға бет бұрды. Осы тұрғыда президент жарлығымен 2003 жылдың 18 тамызында инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймақ құрылған болатын. Негізінен біздің парк жаңа өте бұл жаңа инновациялық компанияларға қолайлы жағдай жасау керек болатын бастапқы. Сол қолайлы жағдай жасап отырмыз. Жалпы экономиканы көтеру тек көп дамыған мемлекеттер инновациялық жолмен көтерген. Технологиялық парк атқаратын басты мақсаттар қатарында ақпараттық технологиялар саласында телекоммуникациялар мен байланыс, электроника мен құрал аспап жасау, табиғи энергияны пайдалану, табиғатты тиімді пайдалану, мұнай, газ өндіру және оны тасымалдау технологиялары. Қазақстан экономикасының әлемдік шаруашылық байланыстар жүйесіне енуі аса тиімді, оның ішінде жоғары технологиялық және бәсекелес өндіріс құру, өнімдердің жаңа түрін игеру және инвестициялар тарту қарастырылған. Технологиялық парк өз аумағында орналасқан инновациялық технологиялық компанияларға сервистік қызметтің бар түрін көрсетеді. Осы жылы біздің паркіміздің ашылуына 10 жыл болды. Бұл 10 жылда енді бұның басты негізгі ашылғандағы себебі ол жалпы бүгінгі экономикада инновациялық өнімнің үлес салмағын бізге көтеру болатын тұғын. Жалпы сонген әр азаматты жүрген инновациялық идеялар болса, жалпы бәрін бір жерге жинау керек болатын. Енді бүгінгі таңда ол атқарылған істің деп
ойлаған атқанымыз 80-90% орындалды деп ойлаймыз. Себебі бүгінгі таңда бұл паркімізде 145 компания тіркелген. Тіркелген олар бюджетке 5,5 миллиард бүгінгі таңда салық түрінде ақша төленіп отыр. 46 миллиард ұлттық өнімге өзінің үлес салмағын қосты. Енді бұл компанияларды бізге тарту үшін негізінен бізде жаңағыдай ынталандырмыз салық жағынан. Жалпы 11% бұл жерде тіркелген компаниялар салық төлемейді. Мүлік салығынан босатылған, жалпы табыс салығынан босатылған. Арнайы экономикалық аймақ мемлекеттік құрылымдармен тығыз байланыста қызмет атқарады. Қазіргі уақытта 145 компания орналасып, өз кәсіптерін жүргізіп жатыр. Олардың негізгі жоғарғы технологияларға сүйенген инновациялық даму бағытындағы кәсіпорындар. Жуырда технологиялық парктің екінші кезегі салынып, кәсіпкерлер үшін жаңа мүмкіндіктер ашылатын болады. Алатау технопаркі ұлттық агенттікке қарасты, осындай 8 құрылымның бірі. Оның басты міндеті инновациялық бағыттағы компанияларға сервистік қызмет көрсету. Сонымен бірге ол мемлекеттік бағдарламалар аясында технологияларға сүйенген бизнесті инкубациялауға да жауапты. Ал біз технологиялар аймағымен танысуымызды жалғастырамыз. Технологиялар саласы еліміз үшін жаңа белестердің бірі саналатындықтан мұндағы бизнес жасаушыларда пионерлер іспеттес буыны қатпаған жас компаниялар. Оларға әрине мемлекеттің көмегі қажет. Еліміздегі индустриалды технологиялы инновациялық даму бағытын Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму жөніндегі министрлік қадағалап басшылық жасайды. Сонымен бірге министрлік химия, тау-кен кешені, жергілікті өнімдерді шығару, машина жасау, фармацевтикалық және медицина өндірісі саласында, жеңіл өнеркәсіпте, құрылыс өндірісінде, басқа да өнеркәсіпте елдің ғылыми техникалық тұрғыда дамуына ықпал жасап, мемлекеттің инвестициялық саясатын жүргізеді. Елдегі қалыпты инвестициялық хал-ахуал туғызуда министрліктің мойнына жүктелген. Осыған орай министрлік арнайы экономикалық аймақтар құру, экспорттық бақылау орнату, материалды шикізат базасын қалпына келтіру, мемлекеттік геологиялық зерттеулер, қазба айлықтарын үнемді әрі тиімді пайдалану, оны игеруді мемлекет тарапынан бақылау сынды көптеген күрделі де қажетті қызметтер атқарады. Министрліктің құрамында инвестицияларды қадағалайтын өнеркәсіптің дамуы мен өндіріс қауіпсіздігін бақылайтын техникалық реттеу және метеорология комитеті, геология мен қазба байлықты игеруге қатысты автомобиль жолдары, азаматтық авиация, көлік комитеті, байланыс пен ақпараттану және ақпараттар, аэроғарыштық комитет сынды 9 комитет бар. Әрине, біздің арнадан көріп жатқандарыңыз әлемге әлдеқашаннан әйгілі жаңалықтар. Байыпты де, қайықты да адам баласы ертеден ақ ойлап тауып қойған. Алайда соларды қалай дамытамыз, оның жұмысын қалайша жаңа деңгейге шығараламыз деген ой, өркениетке үміт артқан адам баласының миына маза бермесі анық. Ол үшін Назым Хикметші айтсақ, бәрі де жану керек, алға қойған мақсаттары биік болу керек. Алғыр ойдың тіршілік тігісіне дөп жату үшін әр әрекетті жан-жақты ойластырған қажет ақ. Сондықтан да болар, әлемдік үздік мысалдардан үйренгеннің еш сөлекеттігі жоқ. Жақсысын алып, қажет істерге жаратуға болады. Аталарымыз үйрен де жирен деуші еді ғой. Су қылышы неше түрлі заттарды кесе береді. Дүкен аралаудың жаңа тәсілі. Зат бұйымдарды таңдау үшін автомобильден шығудың қажеті жоқ. Ұшақтың үстіне орнатылған орындық, мөлдір шынымен қапталған, жолаушы ұшу сапары кезінде айналасын толық көре алады. Құтқарушы кабина, жолаушылар отырған кабинаны ұшақтан бөліп алып, парашют көмегімен жерге қауіпсіз қондырады. Ұшу барысында ұшақтан ақау шығып, немесе жарылыс бола қалған жағдайда жолаушыларды аман сақтап қалады. Міне, тағы да бір бағдарламаны тәмамдадық. Ал технологиялар әлеммен таныстыруымызды келесі бағдарламаларда жалғастыра береміз. Сондықтан Астана арнасындағы технологиялар аймағына зер сала жүріңіздер.